Assalamualaikum ardaqtağay nazarlaryňyzda aşygyň aýtaýyk habary. Bugün biz Ýerimintau awdanynyň äleýmetdik ekonomikalyk damuwy turaly söz gozgaýmyz. Bugünkü konagymyz osy Ýerimintau awdanynyň äkimi Abay Elemanly Aljan Mirza. Hoş geldiňiz. Salamatsyzlar. Abay Elemanly, endi aldymyň bunu jalpy awdanynyň negizgi ekonomikalyk äleýmetdik көрсөткүчтөрүңүздү токтолсоңуз. Энди негизги мынау Ýериминтау ауданы Ош облусу менен шекаралашып жаткан үлкөн аудан, облус көлөмүндө, жер көлөмүндө үлкөн аудан, Караганды облусу менен Солтүстүк Казакстан облусу, Павлодар облусу менен шекаралашып жаткан үлкөн ауданбыз. Биздин сол энди негизги багытыбыз мынау Тау-кен, жана мал шаруашылыгы, ауыл шаруашылыгы дамып жаткан аудандын бирибиз. Малдың басы да, халықтың да басы қазір үлкен бір жақсы өзгеріс болып жатыр ауданымызда. Экономика дамып жатқан аудан деп айтуға ауыз толтырып айта аламыз. Өйткені мынау қазіргі жұмыс орындары, мынау ауданымызға келіп жатқан үлкен қаражаттар, инвестициялық жобалар, енді осы бәрі инвестициялық жобалардың бәрі енді бүгінгі күнде кірістің көзі деп есептейміз. Сондықтан көп жобалар болса жаңағы каражатта көбейет, бир жагынан жумуш орунда көбейет. Сондуктан бүгүнкү күндө осы үлкөн коюлуп аткан үлкөн максат осы көбүрөөк жана инвестициялык жобалар тартып элге жанагы элди мекендерге жумуш орундарын ашуу, жана шаруачылыктардын жагдайын улгайтуу. Сосын мынау азыркы энди булай мурунку жылдар менен салыштырганда биз анау 20-шы жылдары, 21-ші жылдары жаңа 14-10 миллиардтык инвестициялык жобалар болуп атса, азыр мына 23-нчү жылы биз 37 миллиардка тарта инвестициялык жобаларды жоспарлап отурмуз. Ол да үлкен эртен жобалар, үлкен жумуш орун, экинчи жагынан биздин мына кирис, биздин салыгыбыз. Сондуктан осындай жобаларга да биз үлкен издешүүдө жүрөбүз. Көп өз элдин азаматтары азыр көп сунуш жасап, осындай бир жобаларды колго алып, ары карай жумуш жасайтын барлык жагдай бизде байкалган, сондуктан жумуш ары карай жалгасат деп ойлойбуз. Энди төрт түлүк кой негизи биздин багытыбыз мынау көбүнчө мал шаруачылыгы, жанагы аулдарда болсун, үлкөн жанагы киши шаруачылыктарын өзү азыр дамуу жагында да үлкөн жумуштар мамлекет тарабынан мына жанагы несиеликтер, бизде кредиттик серіктестер бар, үлкөн солар аркылуу үлкөн каражаттарын алып бүгүнкү күндө мал басында жана техниканы да үлкөн жаңартып, үлкөн жобалар менен жумуш жасап жаткан ауданның бири деп ойлойбуз. Негизи мынау жаңагы ауданның енді дамуы бәрі енді осыдан білесіздер, біраз жылдан бері көп қаражаттар берілмеген. Қазіргі міне көп ауылдар, бізде 5 ауылдардың жағдайлары болған, су мәселесі, жол мәселесі. Қазіргі күнде міне 5 ауылымызға үлкен қаражаттар беріліп, жаңа Слет ауылы, мына Ақмырза ауылына, қаланың өзінде де проблемалар болды. Жаңа жол, Ембек деген ауылдар, өмірі су көрмеген ауылдар, міне былтыр 22-ші жылы Ембек, жаңа жол ауылдарына су беріп, қазір міне 23-ші жылы осы Слеті, Ақмырза қаланың су құбырларының жұмысы жалғасып жүріп жатыр. Енді ойлаймыз, мынау қазір президентіміздің берген тапсырмасы бар ғой, Қасым-Жомарт Кемелұлының 2025 жылға дейін барлық елді мекендер ауыз сумен қамтамасыз етілу. Сол қамтамасыз етілуге осы біздің ауданымызда осындай бір жақсы бүгінгі күнде жоба жасалған, осы 25 жылға дейін тегіс осы ауыз сумен қамтамасыз етілеміз деген ойымыз бар. Осы ретте жаңа Ақмырза деген ауыл сіздерде бір жоба, қателеспесем 2021 жылы жоба болып басталып, одан кейін былтыр тоқтап қалған деген ақпарат бар. Иә, ол енді 2021 жылы негізі басталған, жаңа судың негізі бағыты бірінші жылы біраз қаражат берілмегеннен тоқтаңқырап қалды. Енді биыл міне 241 миллион қаражат беріліп, қазір бастамасы бар. Соны биыл аяқтауға облыстық бюджеттен толық қаражат беріледі деген сондай ақпарат келді. Сондықтан бүгінгі күнде осы 2-3 күн уақыт болды, жаңа мердігерлер кіріп жаңа ауылға су құбырын тартуға жұмыс басталып кетті. Биыл шешіледі дейсіз ғой? Биыл шешіледі. Биыл шешіледі. Енді Ерементау ауданының тағы бір ерекшелігі, жаңа айтып кеттіңіз ғой, Тау-кен бар, мал шаруашылығы бар.
Biz Ақмола облысы бір энергия өндіретін бірден бір аудансыздар ғой. Бұл да дамып жатыр ғой, тоқтап қалған жоқ. Е, бізде енді бүгінгі күнде жел электр станциялары мынау 4 үлкен компаниялар жұмыс жасап жатыр. Анау осыдан енді 17-18 жылы ашылған бірінші жел электр станциясы ашылған. Одан кейін де мен өз қаланың өзінде қазір 2 үлкен компанияның жел электр станциясы ашылды. Үшінші мынау былтыр басталған бір соттық бір өздерінің араларында бір мердігерлермен бір тартыс болып жатыр. Енді оның бүгінгі күнде 60%-ын құрып бұлар құрылысын жасап қойған. Енді ойлап отырмыз, осы шілде айында олардың жаңа жұмыстары шешіліп, бір жаққа шыққаннан кейін ары қарай жұмысы жалғасады деп ойлаймыз. Сосын Торғай ауылында да үлкен жаңа жел электр құрылыстары басталып, ол да биылға аяқталуға үлкен жұмыс аяқталып жатыр. Енді бұлардың үлкен бір бізге пайдасы деген мен бұлардың жаңа салықтары ғой, салық төленді, жаңа жергілікті біздің бюджетке қаражат түседі деп соған үлкен жоба осыған негіз бағытталған деп ойлаймыз. Тұрғындарға жайлы өмір сүру жағдайын жасау маңызды ғой. Осы ретте былтыр өткен қыста, яғни былтыр жылдың соңында жылуға қатысты Ерейментау қаласы тұрғындарының тарапынан шағымдар болды. Бұл мәселе қалай шешілді? Негізі бұл мәселе болды, болды. Біз мынау 2021 жылы, 2022-2021 жылда жобалар жасалып, 2021 жылы бізде үлкен проблема қазандықпен болған негізі. Сол қазандықты жөнделіп, 729 миллион қаражат бөлініп, осы облыстық бюджеттен қолдап, осы ауданымызда жаңағы үлкен қазандықты, үлкен күрделі жұмыстан өтті. Барлық қазандықтар жаңартылып, жаңағы жүйелері жаңартылып, сосын 470 миллионға мынау Кенесардан Атам Батырға дейін мынау жаңадан мынау бізде қазір үлкен бір жақсы микрорайондар салынып жатыр, үйлер салынып жатыр, жаңағы спорт кешені салынды, сол жаққа жаңадан жылу трассасы бар, сол жерге үлкен қаражат бөлінді. Енді жаңағы сол жаңа Атам Батырға қосылған үйлер бүгінгі күнде жылудан қиындық көрген жоқ. Бізде мына Валиханова, Жантай жақта жаңа жылудың төмендігі бар. Оны біз қалай шешіп жатырмыз? Биыл жоба жасалып, жаңа Әлжанов, Әл-Фараби деген көшелерге жылу өткізілуге қазіргі дайындық үстінде жүріп жатыр. Мердігеріміз бар, шыққан. Сол жаңа бүгінгі күнде 342 миллион қаражат бөлінген. Бөлінеді. Иә, негізі облыстан қолдау алып жатырмыз. Сондықтан ол жұмысты қазір сол мердігерлер бастап, Әлжанов, Әл-Фарабиді біз биыл бітіріп алсақ, бізде жаңа қыста суық болған Жантай, жаңа Валихан көшелеріне жылудың жағдайы өзгеріп, қаламызда бір жақсы күн болады деп ойлаймын жылу жағынан. Жаңа айтып қалдыңыз ғой, үй салынып жатыр деп. Бұл мемлекеттік бағдарламамен салынып жатқан үй ма? Иә, біз мынау 22 жылы, 21-22 жылы екі үй тапсырылдық. Біреу несиелік үй, біреу жаңағы жалға берілетін үй. Жаңағы бізде бүгінгі күнде 840 адам кезекте тұрған төменгі отбасы бар, көп балалы аналар бар, әртүрлі категорияда балалар, адамдар бар. Соларға берілген былтыр біз 45 пәтер үйді осы кезекпен берілдік. Екінші 45 пәтерлі бізде несиелік үй жаңағы 130 мың теңге квадраттық метрмен қазіргі күнде құрылыс бөлімімен біздің жаңағы мекеме сатып жатыр бұл үйді. Отбасы банкпен қосылып жаңа 7-8 үй бүгінгі күнде сатып алынды. Ең арзаны енді қазіргі неге қарағанда 130 мың квадрат деген теңге ол ең арзан деп есептеледі. Сондықтан осы үйлер сатылып жатыр, бірақ та оған қарамастан жаңа енді 840 адамды кезекті біз бүгінгі күнде қамтамасыз ету керек. Сондықтан облыс басшысы Ермек Боромойұлының берген тапсырмасы бар, осы кезекте тұрған үйлердің бәрін қамтамасыз ету керек деп. Сондықтан біз қазір тағы екі үй бастап салып жатырмыз. Бір 60 пәтер, бір 45 пәтер. 45 пәтердің бесінші қабаты қаланып жатыр. Анау 60 пәтердің бірінші қабатын бастап, сол екінші қабатқа жүріп бара жатыр.
Енді бейіл, құда бәрі дұрыс болып көтсе, бейіл сол бейілер тапсырылатын үйлер. Енді аудан орталығынан бөлік, ауылдар туралы айтатын болсақ, 20 миллион ауданының, әрі ауылдарының бірі бұл Торғай ауылы. Осы ауылдағы әлеуметтік нысандар дейміз ғой, денсаулық сақтау, мектеп, жөндеуді қажет етіп, ескіріп тұрған ғимараттар екен. Бұл мәселе сіздердің тараптарыңыздан бір шешілу, қаржыландыру, жөндеу жұмыстары ойда бар ма? Негізі бұл Торғай деген ауыл, енді жаңа мектебін айтып отырса, 64-ші жылы мектеп. Бұл жерде әлі дұрыс күрделі жұмыс жүрмеген. Биыл міне облыстық бюджеттен 259 миллион қаражат бөлінді. Қазір міне осы балалардың оқу жылын аяқтап отырып, тосып отырып, оқу жылы аяқталысымен жаңа мердігерлер кіріп, осы күрделі жұмысты істеуін бастайды. Енді ол Торғай деген ауыл 24-ші жылы ауыл ел бесігіне кіріп жатыр. Енді оған қарамастан биыл міне 50 миллион облыстық бюджеттен қаражат бөлінді. Көшенің жолына, ауылдың іші жолына. Келесі жылы бізде мынау жаңағы дәрігерлік амбулатория салынады. Жаңа бүгінгі күнде жаңа жер акциясы бәрі құжаттамасы жаңадан салынады. Сол жаңағы ауыл ел бесігі бағдарламасына Торғай ауылында үлкен бір жақсы өзгерістер болады деп ойлаймын. Өйткені мемлекет тарапынан қазір көп қаражат осы ауыл ел бесігіне үлкен қаражаттар бөлініп жатыр. Жаңағы айтатын болсақ, биыл міне 23-ші жылы Олжабай, Тайбай ауылдарына 1 миллиард 900 миллион ақша беріліп жатыр. Екі ауылға. Ол енді тарихта болмаған дүние. Жаңа бүкіл әлеуметтік саланың бәрі күрделі жұмыстан өткен деп отыр. Мәдениет ошағы, денсаулық саласы, жаңағы мектептер, жол, жарықтандыру, оларда енді ауылдарында су құбыры бар ауылдар, жаңа барлық әлеуметтік сала үлкен күрделі жұмыстан жасалып, үлкен бір қуанышты хабар күзге қарай болады деген сенімдеміз. Тайбай мен Олжабай ауылы. Олжабай ауылы. Енді келесі жылы бізде шауыл жаңағы ауыл бесігі бағдарламасы дайын, барлық жобалар жасалған. Мынау жаңа Торғай ауылы, еркіншілік ауылы келесі жылы. Еркіншілік ауылы туралы сұрайын деген осы еркіншілік ауылының тұрғындары да мынау ауылдың ішіндегі жол бар, басқа да мәселелер бар, жаңа әлеуметтік нысандардың ахуалын жиі көтереді осы ауылдың тұрғындары. Дұрыс, енді біздің Ермет ауданымызда жаңа 5000-ға жақын халқы бар, бұл жаңа еркіншілік ауылы. Бұл үлкен жаңағы тоғыз жолдың торабында тұрған станциясы бар, темір жолы бар, халқы еңбекқор халық бұл жерде тұратын бәрі. Енді ол жерде жаңағы қаражат ауыл ел бесігімен 24-ші жылы кіріп жатыр. Барлық жобалық сметалық да құжаттамалар бәрі дайын. Ана мәдениет үйде оларда үлкен мәдениет спорттық несімен залымен дайын. Оның бәріне биыл міне облыстық бюджеттен біраз қаражат беріп жатыр. Жаңа мәдениет үйіне енді келесі жылға қарамастан қазір міне 30 миллион ақша берді. Негізі осы келесі сессияда біраз тағы қаражат беріп, биыл бір 100 миллионды қаражат берсе мәдениет үй біраз жұмысы жасалып қалушы еді. Енді басқа жаңағы жарықтандыру болады, жол мәселесі болады. Ол жерге де жаңа дәрігерлік амбулатория салынайын деп жатыр. Жаңа жобасы бәрі дайын. Біздің мынау жаңа денсаулық саласы басқармасы өзі келіп, бәрін көріп, жаңа осы Торғай мен жаңа еркіншілік ауылына жаңадан жаңа дәрігерлік амбулатория салынатын үлкен ұсыныстар, жаңа жобалар дайын. Мынау ауылдың ішіндегі жолдарға біраз ақша бөліп дедіңіз. Мынау ауыларалық жолдар қалай? Енді мынау Астана Павлодар жолы салынғаннан кейін енді сіздерге жақсы болды ғой. Ал ол жолдан бөлек ауылдарға баратын жол мәселелері. Енді ауыл жолдар қазіргі күнде жаңа смета нелерін жасап, мынау біздің облыстық жолдарға тапсырылып жатыр. Негізі дұрыс нәтиже болады. Мынау қазір екінші ауылын көтеріп жатқан бір бізге еркіншіден 90 километр жолдық бір жол бар Астанаға, мына Аршалы ауданымен барады. Оған да өткенде сұрақ көтерілген, ол да сұрақты да облыс қолдап, облыстық мына жол басқармасы қазір құжаттамалар жасалып, сол жерде биыл болмаса да келесі жылға үлкен жұмыс атқарылады деп ойлаймыз. Негізі ол жақта да көңіл бөлініп, мынау жұмыс жасалып жатыр. Басқа жол осындай Аршалы жақ. Аршалы жақтан негізі бұның совет. Осында жақын ба ол? Аха, ол 90 шақырым. Мына Астанаға мысалы қазір еркіншіліктен Ақсуаттан Астанаға барам десең, ол Ерментау арқылы, Ерментаудан 150 шақырым Астана, мына жақта 250 шақырым жүру керек.
Amanajede 90 şakırın tura erkenşilik ben Astana'a tüsü olup. Ekeni karım katınız, kazır sol jol, en Sovet'ten kezinde bolğun jol, sonu kaytadan kazır kolga alıp, ya sonu kuzatlamasını dayındap, sol 24-ci yılga kırgızik deyip jatırmız. Halkın katınası ışın. Jalpı Astana men Audar'nın karım katınası kalayım, no, mal önümdürün, et önümdürün satıda, saudalı ülkenin arıp koy? Negizde Eremen eli, bilesizler, eti olsun, eti de tatt etti, esepteli, kımızı olsun, sütü olsun. Negizde bizden sol köp, bizden sauda sattığım Astana qalasımen bolıp jatır. Astana qalasımen. Ya, yani, özünüz aittiğiniz koy, Eremen tau desek, mal şarbaşılığı birden oyga geledi. Yerde Audan'nın jer aumağı ülken, егінчілік енді сондай көп емес. Мал басында көп аудандарда, тіпті аудандарда деп айтпай, бүкіл республика бойынша жайылым тапшы. Сіздердегі ахуал қалай? Бізде негізі мынау мал шаруашылығына көшетін болсақ, былтыр бізде 69 мың қара мал болса, қазір міне 74 мыңға малдың басы өсті. Иә, сол жылқының да саны өсіп, қойдың да саны өсіп жатыр. Жаңа егістікке келетін болсақ, біз былтыр 110 мың гектар егін ексек, біз биыл міне 126 мың егістікке егіп жатырмыз. Жылдан жылға жаңағы шаруашылықтар мынау қазір кішкене заң шығып, мынау игерілмей жатқан жерлер, жұмыс жасамай жатқан жерлермен үлкен түсініктемемен жұмыс жасап, шаруашылықтармен осындай жұмыс атқарып жатырмыз. Сондықтан шаруашылықтар бүгінгі күнде түсініп, жаңа егістігім бар ма, егістігімге егін егуім керек. Жайылым бар ма, жайылымда мал болу керек деген сондай түсінікпен халық түсініп, бүгінгі күнде осы малдың да жаңа саны көбейіп, жаңа егістіктің саны көбейіп, осы бір жақсы бағыт деп ойлаймын. Енді мынау жаңағы жер игерілмей жатқан жерлермен үлкен жұмыс жасалып жатырмыз. Ол тек қана біздің ауданымыз, облыс көлемінде де жаңа үлкен топ құрылып, біздің ауданда болып кетті. Біз де болдық, біраз аудандарға барып, сол үлкен жұмыс атқарылып жатыр. Былтыр біз 28 мың гектар жер мемлекеттің тарапына қайтарылдық. Биыл жоспар бойынша міне қазір 85 мың биыл қайтаруымыз керек. Негізі 8,5 мың гектар биыл міне осы 1-90-ды қайтардық. Ол қайтарылған жерлер қайтадан қаралып, конкурсқа қойып, жаңағы шаруашылықтар жері бар, көбейтем, дамытам дегендерге сол конкурс арқылы жарияланып қатысады. Сосын жаңа шаруашылық құрып жатқандар малы болса, жаңа техникасы болса, оларда құқысы бар, жаңа конкурс қатысып, конкурстан арқа алып, жаңа өздерінің шаруа қожалықтарын құратын барлық мүмкіндік бар. Енді бізге жаңа тапшылық деп отқанымыз, бізде енді сондай бір керемет тапшылық жоқ. Бізде жаңа айтып отқан 1 миллион 760 гектар жер бар. Бізде енді баяғыда біз қазір былай түсіндіріп айтып отырмыз. Қазір көбі ауылдың маңайынан шыққылар келмейді. Негізі баяғы Советтің кезінде біз мына еркіншілік, мына Ақсуат ауылы, мына Олжабай ауылдары бәрі мына төменгі мына Қойтас селолық округында сол жаққа қарай павлодармен шекаралас үлкен біздің жазғы жайлауларымыз бар. Керемет, керемет малдың аяғы бармаған жерлер бар. Сол жерлерге жігіттерге қазір осындай түсініктеме жұмыс жүргізіп, былтыр біраз Елтай ауылы, Жарық ауылы, Еңбек ауылының азаматтары барып, ан жаққа барып керемет бір сезіммен келді. Ана жақтың шөбі қандай, оты қандай. Сол жаққа биыл да барамыз деп сондай жұмыстарды жүргізіп отырмыз. Жаңағында еркіншілік ауылында мысалы жаңа жер көлемінде тапшылық болды деді, бірақ та біз жаңа Қойтас селолық округтан біздің өзінің округтың жері мен сол жаңа біздің мемлекеттің жері ғой, содан 10 мың гектар жерді жаңа еркіншілік ауылына қостық. Енді сіздер осы еркіншіліктің ауылынан барып, анау сіздердің жаңа селолық округқа қосқан жерің, сол жерге барып мал бағатын барлық жағдай бар. Негізі былай ойласаңыздар, бізде жаңағы анау госфонд дейді ғой, госфондта біраз жерлер бар, сол жақта мал бағам, жазғы жайлауға тұрып келемін дейтіндерге ешқандай не жоқ, барып тұрып ары қарай дамытуға болады. Негізі жаңағы енді ата баба кәсібіміз ғой, қазіргі мынау мал шаруашылығын дамытып, малмен осындай күн көріп отқан азаматтар бізде бүгінгі күнде жағдайлары төмен емес, жағдайлары түзеліп келе жатыр деп айта аламын. Жақсы, соңғы сұрақ болсын, аудан әкімі ретінде өзіңіз аудандағы шаруаларды, өзгерістерді бір қысқа ғана қандай сөзбен бейнелер едіңіз аудандағы өзгерістерді? Аудандағы өзгеріс жаңа әр адамның өзінен байланысты ғой. Иә,
Мен биз айтамыз, мынау ертең мине бала шағаларыңыз өсіп келе жатыр, өніп келе жатыр. Е, кеше біздің ата-аналарымыз біз үшін қызмет жасады. Бүгінгі келешек ұрпаққа сіздер жұмыс жасау керек деп сондай түсініктеме. Енді біз енді қазақ аудан болғаннан кейін осы бір қазақшылығымызбен осындай түсініктеме жүргізгеннен кейін жаңа бәрі алғымтылып осы жұмыс жасауға бәрі дайын. Қазір мемлекет тарапынан қандай көмектер беріліп жатыр? Керемет қой. Бір техника аласың, субсидия төлейді. Асыл тұқымды мал әкесің, субсидия төлейді. Жеңілдетілген несиелер бар. Несиелер алып, үлкен жағдай жасайтын жағдай бар. Өйткені айтып отырмын ғой, жаңағы 74 мың мал емес, бізге 174 мың мал ұстайтын жағдай бар. Жаңа төменіміз, мынау үлкен жерлеріміз бос жатыр. Солардың жерге барып, жаздай жайлау жасап, қыстақ жасайтын жағдайлар бар. Сондай тұрып, осылай келешектен етсе, осы бүгінгі күнде осы дамып жатқан мал шаруашылығының арқасында көп жетістікке жету болады деп ойлаймын. Мынау мысалы енді жаңа қаражат деп отырмыз ғой. Мысалы бізде былтырлары 3,5 миллиард қаражат мынау біздің жобалармен келіп жатса, ауданға қазіргі мынау суымыз бар, жолымыз бар, әлеумет. Биыл 5 миллиард қаражат мына облыстық бюджеттен қаражат келіп отыр. Бұл деген тарихта болмаған нәрсе. Жаңағы сулар жасалмаған, 30 жыл жасалмаған сулар міне биыл былтырлар жасалып жатыр. Сондықтан мынау қазіргі аудандардың дамып жатқаны осы үлкен біздің қолдауымыз, осы облыс саласынан үлкен қолдау көріп отыр деп ойлаймын. Енді бұл жерде бізден ойымыз сол қаражат уақытылы игеріліп, дұрыс жұмыстар бәрі сапалы атқарылса дейміз. Дұрыс. Сұхбатыңызға рахмет. Жұмыста табыс тілейміз. Рахмет сіздерге. Рахмет. Құрметті телекөрермендер, осымен бүгінгі біздің хабарымыз аяқталды. Аман сау болыңыздар.